саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Номер 11 дәріс тақырыбы. Жалпы білім беретін орта мектепте механика бөлімін оқыту әдістемесі. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз механика бөлімінің мазмұны мен құрылымы. Екінші сұрағымыз масса ұғымын енгізу. Үшінші сұрағымыз күш ұғымын енгізу. Және де төртінші ньютон заңдарын оқыту әдістемесі. Жалпы білім беретін орта мектепке механика 4 бөлімнен тұрады. Кинематика негіздері, динамика негіздері, механикалық тербелістер мен толқындар, сақталу заңдары. Кинематикада бір қалыпты және бір қалыпты демелі қозғалыс, қисық сызықты қозғалысты және оның сипаттамаларын оқып үйренеді. Негізгі ұғымдар материалдық нүкте, траектория, механикалық қозғалыс, орын ауыстыру және жол, санақ жүйесі, координата, жылдамдық, үдеу, период, жиілік, амплитуда, бұрыштық жылдамдық, бұрыштық үдеу, циклдық жиілік енгізіледі. Орын ауыстыру, жылдамдық, үдеу ұғымдарын қалыптастырған кезде басты назар олардың векторлық шамалары екеніне көңіл аударылады. Дененің түзу сықты қозғалысында жылдамдық және үдеу бір түзудің бойымен бағытталып, олар алгебралық түрде алынып немесе қосылады. Ал дене қисық сызықты қозғалғанда бұл шамалардың векторлық сипаттамасы толық ашылып қалыптастырылады. Жалпы білім беретін орта мектепте қозғалысты сипаттайтын жылдамдық және үдеу негізгі ұғым ретінде енгізіледі. Санақ жүйесін таңдап алып, егер де жылдамдық және үдеу нөлге тең болса, онда дене тыныштықта жылдамдық тұрақты, ал үдеу нөлге тең болса, онда дене бір қалыпты түзу сызықты қозғалыста, үдеу тұрақты, ал жылдамдық уақыт бірлігінде бірдей шамаға артып отырса, онда дене бір қалыпты үдемелі қозғалыста, үдеу тұрақты, жылдамдық уақыт бірлігінде бірдей шамаға кемісе, онда дене бір қалыпты баяу қозғалыста және тағы сол сияқты қозғалыста болады. Сонымен бірге қозғалыстың формулалары және графиктері беріледі. Динамика бөлімінде денелердің өзара әсері қарастырылып, алдымен Ньютонның бірінші заңын қарастырып, қозғалысты сипаттайтын негізгі динамикалық санақ жүйелерінің сипаттамалары, яғни масса, күш, инерциялық санақ жүйелері қалыптастырылады. Ньютонның екінші заңы масса, үдеу, күштің арасындағы тәуелділік беріледі. Егер де денеге бір қалыпты күш әсер етсе, дене сол қортқы күштің әсерінен қозғалады. Ньютонның үшінші заңы әсер және қарсы әсер заңы ұтылады. Механикада жалпыланған практикада және экспериментте дәлелденген Ньютон заңдары негізгі заңдар болып табылады. Сондықтан да оларды алдымен тұжырымдап, содан кейін экспериментте жасап көрсетіледі. Механикада күштерді гравитациялық серпінділік, үйкеліс оқып үйренгенде дене қозғалысындағы олардың өзара әсерін анықтайды. Бүкіл әлемдік тартылыс заңын оқып үйренгеннен кейін дененің ауырлық күшінің әсерінен қозғалысын қарастырады. Аспан денелерінің қозғалысы түсіндіріліп, бірінші ғарыштық жылдамдығы есептелінеді. Аспан денелерінің массасы анықталады. Жаратылыстану математика бағдарлы мектепте физика пәні тереңдетіліп оқытылса, онда механиканың тура және кері есептері қарастырылады. Механиканың тура есебі кез келген уақыт мезетінде механикалық күйін анықтау. Механиканың кері есебін денеге әсер ететін күштердің, яғни берілген дене координаталарының уақытқа тәуелділігіне қарап, оларға әсер ететін күштерді анықтау. Серпінділік күшті және Кук заңы түсіндіріп, салмақ ұғымы түсіндіріліп, күштің мысал ретінде енгізіледі. Күштерді оқып үйрену, үйкеліс күшімен, үйкеліс коэффициенті және үйкеліс күшінің әсерінен дене қозғалысының жылдамдығының өзгеруімен аяқталады. Жоғары сыныптарда масса ұғымын қалыптастыру негізгі мектепте алынған білімдеріне сүйене отырып жүргізіледі. Масса ұғымы туралы базалық курста алған білімдерін физиканың басқа бөлімдерінде одан ары дамытылып қарастырылады. Бағдарлы мектептің жоғары сыныптарында масса ұғымын қалыптастыру мынадай кезеңдерден тұрады. Яғни бірінші кезең 7-ші және 9-ші сыныптардағы масса ұғымдары туралы алған білімдерін қайталау. Екінші кезең масса дененің инерттік қасиетінің өлшемі ұғымын эксперименттік тәжірибе арқылы беру. Эксперименттік тәжірибеге тоқталатын болсақ, центрден тепкіш машинада массалары бірдің үшке қатынасы болып келген екі дене бір-бірімен байланыстырылған.
Осы тәжірибені көрсете отырып, денелердің таяқшадан сырғымай, үштің біріне тең радиустың қатынасындай шеңбер бойымен айналатыны көрсетіледі. Және де міне мына жерде формуласы берілген, А1-дің А2-ге қатынасы тең омега квадраттың көбейтілген R2-нің омега квадрат көбейтілген R1-ге қатынасына. M1-дің M2 қатынасы тең болады R1-дің R2-ге қатынасына, тең ол 3-тен 1. Мұнда масса ағымын белгілі бір мысалға сәйкес анықтау болып табылады. Үшінші кезең. Осы тәжірибелердің қорытындысын жинақтай отырып, массаға анықтама беру. Анықтама. Дененің массасы бұл оның инерттілігін сипаттайтын физикалық шама. Ол әсерлесу кезіндегі масса эталоны үдеуі модулінің дене үдеуінің модулінің қатынасымен анықталады. Төртінші кезең. Массаның өлшембірлігін анықтау. Масса эталонына платина мен ириді қорытпасынан арнай жасалған цилиндрға қабылданған. Осы цилиндрдің массасы массаның халықаралық бірлігі килограмм, яғни 1889 жылы енгізілген. Осы кезеңде массаның еселік және үлестік бөліктермен оқушыларды таныстырып жаттығуға есептер шығартқан дұрыс. Бесінші кезең – дененің массасын өлшеу жолдары. Бірінші, денелердің өзара әсерлесу арқылы олардың үдеуін салыстыра отырып анықтауға болады. Екінші, таразы арқылы анықтау, сосын жұлдыздардың, аспан денелердің немесе өте кішкене элементар бөлшектердің массасын бірінші жолмен анықтау. Алтыншы кезең классикалық механикадағы масса ұғымының қолдану шекарасын талдау. Күш ұғымын қалыптастыру. Бұл жерде физика курсында күш ұғымын қалыптастыру келесі кезеңдерден тұрады. Яғни бірінші кезең күш ұғымы туралы негізгі мектептің 7-ші сынып физикасында бастапқы мағлұматтар алады. Бұл бір дененің екінші денеге әсері күш деп аталады. Ауырлық күші, серпіндік күші, үйкеліс күші түрлерімен танысады. Яғни негізгі мектепте алған білімдерін қайталайды. Екінші кезең. Бір дененің екінші денеге әсерін сипаттауы күштің сандық анықтамасы ретінде қалыптастыру. Бұл кезең Ньютонның екінші заңын оқып үйренуімен байланысты қалыптасады. Мұнда мына жағдайларға көңіл бөлу керек. Яғни бірінші күш ұғымының анықтамасын түсіндіру. Өзара әсерлесу салдарынан дене үдеу алады. Яғни жылдамдық вектор өзгереді. Үдеу туғызатын басқа дененің ықпалын қысқаша үдетілетін денеге әсер етуші күш деп атайды. Осыны тәжірибе жүзінде міндетті түрде көрсету керек. Демонстрациялық эксперимент массалар әртүрлі арбашаларды серіппелер арқылы әсерлестіріп, үдеулерін салыстыру. Тәжірибелерден шығатын қорытынды өзара әсерлесетін денелердің алғы шарттары мен сипаттамаларына ғана байланысты, ал олардың үдеулерінің қатынасына байланысты емес. Екіншіден, күшті анықтау үшін тәжірибе жасалынады. Яғни бір күш арқылы әртүрлі массалы арбашаларға әсер ету. Серпеннің серпімділік күші оның сығылуына немесе созылуына ғана байланысты. Осы қасиетін пайдаланып, массасы әртүрлі денелерге әсерін қарастыру. Денеге тұрақты күш әсер еткенде, МА шамасы барлық денелер үшін бірдей болатындай тәжірибе жасап көрсетеміз. Центрге тартқыш машиналар арқылы тәжірибе жасап, центрге тартқыш үдеуді табады. Яғни А тең болады омега квадрат R. Дененің белгілі массасымен тәжірибеге алынған үдеу арқылы күшті анықтау. Яғни күш дененің массасымен үдеудің көбейтіндісіне тең болады. Сонда біздің күшіміз МА-ға, демек Ньютонның екінші заңын өткенде қалыптастырылады. Үшінші кезең Ньютонның үшінші заңын өткендегі әсер және қарсы әсерді қарастырған кезде қалыптастырылады. Заңды оқып үйренгенде әсер өзара әсерлесу сипатында болатынын атап айту қажет. Ньютонның үшінші заңында екінші заңына қарағанда айырмашылығы екі денеге әсері бірдей қарастырылады. Мұндағы әсер және қарсы әсер терминдері өзара ауыса алады және шартты түрде алынған. Мысалы, екі дене әсерлескенде бірінші дененің екінші денеге әсері, яғни F1:2, ал екінші дененің бірінші денеге әсері F1:2 болады. Немесе, керісінше, оқушыларға бұл күштерді қосуға және оларды тең әсерлі күшпен шатастыруға болмайтынын түсіндіру керек. Тең әсерлі күш бір денеге түсірілген күштердің қосындысы, ал әсер және қарсы әсер күштері әртүрлі денеге түсіріледі. Төртінші кезең, әртүрлі күштердің өзара әсерін қарастыру.
яғни ауырлық, серпінділік, үйкеліс күштерін қалыптастыру. Механикада мұнан басқа денелердің өзара әсері жоқ. Олай болса басқа күштерде жоқ. Алдымен гравитациялық күш және бүкіл әлемдік тартылыс заңы қарастырылады. Гравитациялық күшті оқып үйренгенде денелердің жерге құлауы, күннің айналасында планеталардың қозғалысы, планеталардың айналасында серіктестердің қозғалысы тағы сол сияқты. Оқушыларға гравитациялық күштер ара қашықтыққа байланысты денелердің өзара тартылу салдарынан пайда болатынын түсіндіру қажет. Тартылыс күшінің бір көрінісі ауырлық күші. Дененің жерге тартылу күші болып табылады. Ол жер центріне бағытталған және ауырлық центрі деп аталатын нүктеге түсіріледі. Серпінділік күші денелердің деформациялану салдары ретінде, ал деформациялану өзара әсерлескенде дененің бөлшектері әртүрлі үдеу алу салдары ретінде қарастырылады. Серпінділік күшін және деформацияның пайда болуын көрсеткен пайдалы. Серпінділік күш ылғи да денелердің тікелей өзара әсерлесу кезінде пайда болады. Серпінділік күші өзара әсерлесетін денелердің жанасу бетіне перпендикуляр бағытталады. Ал деформацияланған денелер шыбықтар, резеңке, таспалар, жіптер, сығылған не созылған серпелер болса, онда серпінділік күші олардың осі бойымен бағытталады. Серпінділік күшінің ұзаруға тәуелділігінің осы оське проекциясы көк заңымен анықталады. Ол тең бұл бізде F тең болады, минус KX-қа тең. Дененің жерге тартылу салдарынан оның тірекке немесе аспаға әсер ететін ететін күші дененің салмағы ретінде қарастырылады. Салмақсыздық дененің салмағы нөлге тең болған кезде күйі арқылы анықталады. Оқушыларға ауырлық күші денеге түсірілген гравитациялық күш, ал дененің салмағы дегеніміз аспанға немесе тіреуге түсірілген серпінділік күші екенін түсіндіру керек. Механикада күштерді оқып үйрену үйкеліс күшімен аяқталады. Ал үйкеліс күшінің пайда болуын білеушінің горизонталь бетке бірі қалыпты қозғалысын оқып үйрену мысалында қарастырады. Мектепте Ньютон механикасын оқыту кезінде материалдық нүктенің қозғалысын қарастырады. Сондықтан да денеге түсірілетін барлық күштерді ауырлық центріне түсіріп көрсетеді. Мұнда ауырлық күші mg тіреудің серпіндік күші, яғни теңгереді. Тәжірибеде білеушіге ілгек іліп, оған динамометрді жалғап тартсақ, онда білеуші бірден қозғала қоймайды. Бұдан шығатын қорытынды, білеуші қозғалысына дененің бойымен кері қарай бағытталған күш әсер етеді. Бұл күш үйкеліс күші. Үйкеліс заңын оқып үйренгенде, яғни оқушыларға серпіндік күші дененің қозғалыс жазықтығына перпендикуляр, ал үйкеліс күшімен тік бұрыш жасай бағытталатын көрсету керек. Сырғанау үйкеліс күшінің бағыты дене қозғалысының бағытына қарама-қарсы бағытталады. Яғни мына суретте ол көрсетілген. Дененің көлбеу жазықтықпен бірі қалыпты сырғанаған кезде үйкеліс коэффициенті көлбеу жазықтықтың горизонтпен жасайтын бұрышының тангенсіне тең екені қарастырылады. Сондай-ақ күнделікті өмірде практикада қолданылуына мысалдар келтіріледі. Мысалы, көлбеу жазықтық арқылы жүкті автокөлікке тиеу. Және міне тағы басқа. Бесінші кезең – күш ұғымының физика есептерін шығару кезінде қалыптастыру. Мұнда мынадай дененің жылдамдығы ауырлық күшінің әсерінен өзгереді. Бастапқы шартына байланысты бастапқы жылдамдығы нөлге тең болғанда немесе дененің басқа жылдамдығы нөлге тең емес, жоғары төмен горизонтқа бұрыш жасай бағытталған. Дененің серпіндік күшінің әсерінен қозғалысы бастапқы шартын ескере отырып, дененің үйкеліс күшінің әсерінен қозғалады. Дененің бірнеше күштің әсерінен қозғалысына есептер шығару. Ньютонның бірінші заңына тоқталып өтейік. Денелер және олардың айнала қоршауын қарастыру кезінде инерция құбылысы мен инерттілік арасында байланыстың мәнін ашу қажет. Басқа денелер әсерін тигізбегенде дененің жылдамдығын сақтау қасиеттері инерция құбылысы деп аталады. 7-ші сынып физикасында өткен осы ұғымды 9-ші сыныпта тереңдетіп, инерция заңын, яғни Ньютонның бірінші заңы қандай жүйеде орындалатынын айқын көрсеткен дұрыс. Егер қандай жүйеде орындалатынын айтылмаса, онда инерция заңы өзінің мағынасын жояды. Оқушыларға бірде бір тәжірибеде инерция заңын нақты көрсетуге болмайтынын, себебі табиғатта басқа денелермен әсерлеспейтін дененің жоқ екенін түсіндіру керек. Бұл қиындықты әдістемелік тұрғыдан ойша эксперимент немесе басқа денелердің әсерін ескермей идеялау арқылы шешуге болады. Ньютонның бірінші заңын түсіндіруде эксперименттік тәжірибеден бастап дене, яғни бірінші тыныштық күйде, екінші бір қалыпты түзу сызықты қозғалыста болатын жағдайды қорытып тұжырымдалады.
Ньютонның бірінші заңының анықтамасы. Егер қозғалыстағы денеге басқа денелер әсер етпесе, онда белгілі бір санақ жүйесіне қатысталғанда ілгерілмелі қозғалыстағы дене өзінің тұрақты жылдамдығын немесе тыныштық күйін сақтайды. Ньютонның бірінші заңы қандай жағдайларда дұрыс болатынын түсіндіру керек. Бірінші, тек материалды нүкте немесе ілгерілмелі қозғалыстағы денелер үшін. Екінші, қандай жағдайларда қолдануға болады, яғни инерциялы және инерциялы емес санақ жүйелерін айыра алулары керек. Бекітуге инерциялы және инерциялы емес санақ жүйелеріне мысалдар келтіріп, оқушыларға санақ жүйесі атты бейнефильмнің үшінші көрінісін көрсетуге болады. Күш және үдеудің қалай байланысатынын анықтау үшін тәжірибеге жүгіну керек. Тәжірибе тек бір күш әртүрлі денелерге әсер ететіндей, яғни массалар түрліше денелерге үдеу беру қажет. Тәжірибені жасау үшін басқа денелердің бәріне бірдей күшпен әсер ететін денені таңдап алу қажет. Мұндай дене серпінді серпе болып табылады. Мұнда серпінділік күшінің тамаша қасиеті сол, ол күштек серпенің қаншалықты созылғанына немесе созылғанына ғана тәуелді. Әсер етуші күш біреу ғана болғандықтан ол күшпен барлық денелерге әсер еткенде оның әсерін сипаттайтын қандай да бір шама болу керек. Егер соны анықтайық. Бірінші тәжірибе. Массасы кішкене арбашаларға серпенің бір ұшын бекітіп, екінші ұшын блок арқылы асырылған жүгі бар жіпке бекітеміз. Жерге тартылу салдарынан жүк төмен қарай қозғалады да серпенің дельта ұзындыққа созылады. Дельта ұзындыққа созылған серпе енді арбаға әсер етеді де оған үдеу береді. Бұл а үдеуді стробоскопиялық әдіспен өлшеп алуға болады. Тәжірибені енді одан әрі күрделендіріп, массасы тағы да сондай арбаша алып, екеуін осы тәжірибені қайта жасаймыз. Серпе дельта L ұзындыққа созылу үшін ілінетін жүкті басқаша аламыз да үдеуді стробоскопиялық әдіспен өлшейміз. Суреті мына жерде келтірілген. Өлшеудің қорытындысы енді үдеу А бөлінген 2-ге тең екенін көрсетеді. Осылайша 3, 4, 5 арбаша алсақ та үдеудің шамасы А-ның 3-ке қатынасы, А-ның 4-ке қатынасы, А-ның 5-ке қатынасына тең екенін көруге болады. Осыдан шығатын қорытынды арбашаның массасын қанша арттырсақ, масса мен үдеудің көбейтіндісі тұрақты шама болып қалады. Біз қарастырған тәжірибеден денелерге тұрақты күшпен әсер еткенде алатын үдеуі осы денелердің массасына кері пропорционал болады. Енді келесі екінші тәжірибеге тоқталып өтейік. Екінші тәжірибеде массалары әртүрлі серпе денелерге серпе арқылы центрге тартқыш үдеу береміз. Ол үшін центрден тепкіш машинаны пайдалануға болады. Ол үшін алюминийден жасалған массасы М денені центрден тепкіш машинаның шыбығына орнатып, серпенің бір үшін машинаның А нүктесіне, екінші үшін денеге бекітіп айналдырамыз. Онда массасы М денеге серпені соза отырып, А нүктесіне қашықтап, серпе бойымен сырғып, айналдыру нүктесінен R қашықтыққа орын ауыстырады. Массасы М денеге әсер ететін центрге тартқыш үдеу шеңбердің радиусы бойымен центрге бағытталады. Центрге тартқыш үдеудің модулі мынаған тең. А тең болады 4π квадрат n квадрат r. Мұндағы n айналу жиегі, r дене қозғалып жүрген шеңбердің радиусы. Біз n мен r-ді өлшеп, үдеудің мәнін табамыз. Енді алюминий денені көлемі сондай болат денемен алмастырып, тура сондай қашықтыққа созылатындай етіп, айналу жиілігін таңдап алсақ, онда үдеудің шамасы 3 есе аз екендігін көруге болады. Ньютонның екінші заңы денеге әсер етуші күш дененің массасы мен оған сол күш беретін үдеудің көбейтіндісіне тең. Ньютонның екінші заңы математикада F тең болады ма формуласымен көрініп келеді. Мұндағы F күш модулі күш F және А векторлық шамалар болғандықтан Ньютонның екінші заңын өрнектейтін формуланы векторлық түрде де жазуға болады. Күштің денеге беретін үдеуі мына формуламен анықталады. Яғни біздің үдеуіміз күшке тура пропорционалда, ал массаға кері пропорционал. Ньютонның екінші заңын өткеннен кейін бекітуге мынандай қорытындыларды қарастыра отырып, мысалдар келтіріп және есептер шығару керек. F тең болады ма өрнегі барлық күш үшін дұрыс. Үдеудің бағыты әрдайым күш бағытымен бірдей, ал жылдамдықтың бағыты мен күштің бағыты әртүрлі болады. Жылдамдық және күш бағыттас болғанда қозғалыс түзу сықты және жылдамдықтың модулі артады. Жылдамдық және күш бағыттары қарама-қарсы болса, онда қозғалыс түзу сықты, ал жылдамдықтардың модулі кемиді. Жылдамдық және күш бағыттары перпендикуляр, мұндайда дене шеңбер бойымен қозғалады. Денеге түсірілген барлық күштердің геометриялық қосындысына тең болатын күш тең әсерлі күш деп аталады. Әдістемелік құралда Ньютонның үшінші заңын баяндаудың бірнеше әдістері қарастырылған.
Соның ішінде негізгі екі әдіс бар – дедуктивтік және индуктивтік. Бірінші жағдайда теорияның жолымен негізделеді, ал содан кейін оның тәжірибеде иллюстрациялап көрсетеді. Екіншісінде тәжірибе арқылы оқушылардың заңның тұжырымдамасына келеді, содан кейін оны теориялық жолмен негіздейді. Оқушылардың арбалардың өзара әсерлесуін көрсететін тәжірибесінен массаларды өлшеу тәсілін қарастырғанда М1-дің М2-ге қатынасы тең А2-нің А1-ге қатынасының қалай алынатынын біледі. Осыдан М1-А-ның М2-А-ға тең екені көрсетіледі. Өзара әсерлесу кезінде екі дененің де алған үдеулері қарама-қарсы жаққа бағытталғандықтан бұлай да жазуға болады. Яғни М1-А1 тең минус М2-А2. Ньютонның екінші заңы бойынша F тең болады МА-ға тең. Осыны ескере отырып, F1-дің, яғни F2 минус F2-ге теңдігін аламыз. Бұл теңдік Ньютонның үшінші заңын өрнектейді. Бұл заң былай айтылады. Әсерлесу кезінде денелер бір-біріне бір түзудің бойымен бағытталған, модулі жағынан өзара тең және бағыттары қарама-қарсы болғандықтан болатын күштермен әсерлеседі. F1 және F2 күштері әртүрлі денелерге түсірілгенін атап айту керек. Және сондықтан да олар тең әсерлі күш бола алмайды. Осы арада тәжірибелер көрсетуге болады. Қазіргі кезде Ньютонның үшінші заңының дұрыстығын дәлелдейтін көптеген сенімді және көрнекі демонстрациялық тәжірибелер бар. Олар әдістемелік оқу құралдарында сипатталған. Олардың ішінен неғұрлым тиімдісін және көрнекі дәл орындалатын таңдап алу керек. Мысалы, мектептер үшін жеңіл қозғалатын арбалар мен не қолдан жасалған арбалармен жасалатын тәжірибелер. Оқулықта серіппемен жалғастырылған өзара әсерлесетін арбашалармен жүргізілетін ең көрнекі және тиімді тәжірибелердің бірі сипатталған. Екі табақша динамометрді жалғастырып, қолмен екі жағынан тартып, олардың бірдей күш көрсететіндігін демонстрациялауға болады. Тақтаға екі оқушы шақырып, тәжірибені жалғастырамыз. Екі жаққа екеуі тартқанда да немесе біреуі тартса да динамометрдің көрсетуі бірдей болатындығын түсіндіреміз. Ньютонның үшінші заңын түсінуге арқан тарту, арба немесе шанаға жегілген ат қозғалысы сияқты дәстүрлі мысалдарды талдау үлкен көмегін тигізеді. Талдау кезінде басшылыққа алатын негізгі әдістемелік идея мынада. Күрделі жүйені Ньютонның үшінші заңы бойынша өзара әсерлесіп тұрған денелердің жұптарына жүктей білу, күштердің түсу нүктелерін анықтай алу. Динамика бөлімін оқып үйренуді аяқтаған кезде шығатын қорытынды масса инерциялы санақ жүйесінде инвариантты, күш инерциялы санақ жүйелеріне байланысты емес, себебі ол әсерлесетін денелердің арақашықтығына немесе салыстырмалы жылдамдыққа байланысты. Ньютон заңдары барлық инерциялы санақ жүйелерінде бірде орналады. Бұл Галилейдің салыстырмалы принципін тұжырымдауына мүмкіндік береді. Бүгінгі біздің дәрісімізге арналған бақылау арналған сұрақтарын қарастырып шығайық. Бірінші қарастыратын сұрағымыз, яғни механика бөлімінің мазмұнына тоқталыңыз. Екінші сұрағымыз, механика бөлімінің құрылымы қандай. Үшінші сұрағымыз, Ньютонның бірінші заңын тұжырымдаңыз. Төртінші, Ньютонның екінші заңын тұжырымдаңыз. Бесінші, Ньютонның үшінші заңын тұжырымдаңыз. Пайдалана алған әдебиеттер мына жерде көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Сау болып тұрыңыздар.